екеуі он жаққа, төртеуі төменге. Сегіз, он алты. Бәлкім. Бесеуі сол жаққа, үшеуі жоғарыға. Сәлем, достар. Бүгін біз өте сүйкімді құлпынайдың суретін саламыз. Ол үшін бізге математикалық формула көмектеседі. Ендеше кетті. Менімен бірге сурет сал. Бүгінгі суретті салу үшін төркөз дәптер және фломастерлер қажет болады. Қара фломастерді алып, бір ұяшықты бояймыз. Енді мына жағын бояймыз. Енді екінші жағын. Енді көзін саламыз. Енді жасыл түсті алып, жапырақтарын бояймыз. Енді бізге сары түс қажет. Құлпынай адамның есте сақтау және көру қабілетін жақсартады. Қалған бос ұяшықтарды қызыл түспен бояйық. Сурет аяқталуға жақын қалды. Айтпақшы, көзінің жанына бір төркөз тастап кетеміз. Ол құлпынайдың жанары. Құлпынай тұқымы сұртына орналасқан жалғыз жидек. Құлпынай бас ауруын тез басады. Кейбір елдерде құлпынайды қуырып, қара бұрыш қосып жейді. Менің суретім дайын. Осындай пикселді сурет салу үшін математикалық дәлдік керек. Қиялға ерік берейік. Мен сендерге сенемін. Сау болыңдар!